Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгінгі сабаққа қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен 63-ші сабақ атадан қалған асыл мұра тақырыбын өтетін боламыз. Бірінші тапсырма: кестені мұғалімнің көмегімен түсіндір. Атадан қалған асыл мұралар. Бұларға ертегілер, аңыздар, бесік жыры, өтірік өлең, мысалдар, жұмбақтар, жаңылтпаштар, мақал-мәтелдер және де шешендік сөздер жатады. Халық ауыз әдебиетінің түрлері, оларға ауызша тараған халық шығармалары жатады. Бұларды біз ауыз әдебиеті деп атайды екенбіз. Олай болса, балалар, екінші тапсырмаға назар аударыңыздар. Ертегілердің түрлерін біліп ал. Ертегілер, балалар, жан-жануарлар туралы ертегілер болып бөлінеді, қиял-ғажайып ертегілер болып бөлінеді, және де тұрмыс салт ертегілері болып, осылайша 3 топқа бөлінеді екен. Екінші тапсырма: ертегіні түсініп оқы. Ұр-тоқпақ ертегі. Бұрынғы өткен заманда бір шал мен кемпір болыпты. Шал мен кемпір малдары жоқ кедей болғандықтан тұзақ құрып күнін көреді екен. Бір күні шал құрған тұзағын келіп қараса, бір қаз қалыпты. Шал қазды тұзақтан босатып алып, бауыздайын десе, қаз шалға: «Сен мені босат, менен не сұрасаң, соны 1 жылдан кейін ал» дейді. Шал мақұл көріп, қазды босатып қоя береді. Үйіне келіп, жаңағыны айтса, кемпірі шалға ұрсады. Шал: «Қой, сен түк білмейсің» деп, кемпірінің сөзін тыңдамай жүре береді. 1 жыл өтеді. Шал қазға бармақшы болады. Жүре бір жерге келсе, өңкей түйе жайылып жүр екен. Келіп түйешіден: «Бұл кімнің түйесі?» десе, түйеші: «Бұл Қазбайдың түйесі» дейді. «Бұл Қазбай баяғы қаз екен» деп, шал ойланып тұрып жүріп кетеді. Бір жерге келсе, көп қой жайылып жатады. «Бұл кімнің қойы?» деп қойшыдан сұрайды. Қойшы: «Бұл Қазбайдың қойы» дейді. Шал жаңағы қойшы баладан: «Шырағым, Қазбайдың бұдан басқа несі бар?» деп сұрайды. Бала шалға: «Қазбайдың 3 жақсы нәрсесі бар. Біреуі піс қазаным піс десе, әртүрлі тамақ пісіп шығады. Енді біреуі құс есегім құс десе, алтын құсады. Тағы біреуі ұр-тоқпағым ұр десе, адамдарды ұра береді» дейді. Мақұл деп шал жүріп кетеді. Шал Қазбайдың ауылына келеді. Қазбай шалды күтіп алады. Шал Қазбайдан піс қазанымды сұрайды. Қазбай сұрағанын береді. Шал алып үйіне келе жатса, бір жерде асық ойнап жатқан балалар шалға: «Ата, түсіп тамақ ішіп кетіңіз» дейді. Шал түседі. Үйге кіріп бара жатып балаларға: «Шырақтарым, піс қазаным піс демеңдер» дейді. Шал үйге кіріп кеткен соң, балалар тыңдасын ба, «Піс қазаным піс» деп шулап қоя береді. Сөйткенде әртүрлі тамақ пісіп даяр болады. Балалар қазанды айырбастап алып қояды. Шал шығып, қазанды үйіне алып барып, «Піс қазаным піс» десе, еш нәрсе піспейді. Үшінші тапсырма: ертегі кейіпкерлеріне қатысты кестені толтыр. Кейіпкерлер: шал, іс-әрекеттері: қазды босатады, иә? Екінші: кемпір ол қазды босатқан үшін шалға ұрсады, иә? Үшіншіден: қойшы, Қазбайдың 3 жақсы нәрсесі бар екенін осы қойшы айтып береді, иә? Шалға. Төртінші: Қазбай ол шалға сұрағанын береді, иә? Яғни балалар піс қазанды осы шалдан айырбастап алып қалады, иә? Қазбайдың берген қазанын. Енді бұдан ары қарай балалар 4-ші тапсырманы орындаймыз. 4-ші тапсырма: сұрақтарға жауап бер, ертегінің жалғасын тауып көр. Шал қандай көңіл күйде қалды деп ойлайсың? Шал түсінбей, неге бұлай болғанына таң қалады, иә? Оның ендігі іс-әрекеті қандай болмақ? Шал қайтадан Қазбайға барады деп ойлаймын. Қазбайға барып, шал қайтадан сұрайды, иә? Бұлай қазаның тамақ пісірмеді дегенде, иә? Келесі 3-ші тапсырма: ертегі әрі қарай қалай жалғасуы мүмкін? Қазбайдан неге олай болғанын сұрап, құпияны біледі деп ойлаймын. Балалар, сіздер де осы 4-ші тапсырмаға өздеріңіздің нұсқаларыңыз бойынша жауап берсеңіздер болады. Олай болса, балалар, келесі бізге берілген 5-ші тапсырманы бірге орындайық. 5-ші тапсырма: сұрақтарды бір-біріңе қойып, пікір алмасыңдар. Неліктен Қазбайдан әкелген қазанда еш нәрсе піспей қалды?
Себебі балалар піс қазаным піс деп айтып, қазанды айырбастап қойған еді, иә? Екінші сұрақ, шалдың балаларға шырақтарым, піс қазаным піс демеңдер деп ескерткен дұрыс болды ма? Жоқ, әрине, дұрыс болмады, иә? Алтыншы тапсырма, шалға қандай кеңес берер едің? Шалға аңқау болмай, сырды сақтай алатын жан болуға кеңес берер едім. Осымен балалар, біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі жаңа сабақта кездескенше сау саламатта болыңыздар.